Ал Ақмола облысы Жақсы ауданының тұрғындары марганец өндірмек болған компанияға жаппай қарсы шығып жатыр. Өйткені өндірістің кесірінен Калачидегі жағдай қайталануы мүмкін деген үрей көп. Ал компания басшысы бәсекелестердің арандатуынан халық босқа дүрлігіп жатыр дейді. Егер халықты көтеріп, шығып, тұрып болатын болса, соның бірінші қатарында мына мен болам. Мәдениет үйіне жиналған Жақсы кентінің тұрғындары айғайға басты. Олар іргедегі кен ошағын қазып, марганец өндірмек болған компанияның әрекетіне қарсы. Айтуларынша, кеніштен зиянды элементтер таралып, Калачи тұрғындары секілді зардап шегуіміз мүмкін дейді. Бізде су жоқ, орман жоқ. Біздің малымыз өз жерде жайылады. Сөз жетін басқа жер жоқ па? Біз бәрімізде анамыз, бәріміздің де баламыз бар, немереміз бар, ата-анамыз бар. Біз оған қарсымыз. Ал зауыт өкілдері экологияға зиян тигізбес үшін ең соңғы технология бойынша қорғаныс құралдары қолданылады дейді. Дегенмен марганец өндіруге барлық құжаттары дайын болғанмен әкімдік әлі күнге дейін жер актісін бермей жатқан көрінеді. Жағдайдың бұлай ушығып кетуіне компания басшысы бәсекелес серіктестіктің ықпалы болуы мүмкін дейді. Олардың Жақсы көргені ТНК холдинг, басқа ешкім мында керек жоқ. Оның бәрін біз біліп отырмыз, көріп отырмыз. Мында мәселе шешілмесе заң бар. Ал әкімдіктегілер халық қорқынышы орынсыз деп отыр. Заңға және санитарлық нормалардың талаптарына сәйкес жұмыстарын істесе, экологиялық залалдарының болуы екіталай. Дегенмен халықпен кездесуге келіп, қоғамдық тыңдау өткізгісі келген кәсіпкерлерді жұрт тыңдауға құлық танытпады. Қалайда жақсыдан кетулерін талап етті. Тіпті кәсіпкердің 200-ден астам жұмыс орны ашылып, 300 мыңға жуық айлық беріледі деген уәдесі де ашулы азаматтарды райларынан қайтара алмады. Ерболат Асылбеков, информбюро, Ақмола облысы.